Мен Қайыржан Нұрсұл Теміртасында, 71 жылғы мен, мен Бөжен Асылханның ата-анасы, анасымын. Менің жағдайым баламды 5 январда, қаңтарда болған митингке қатысып, сонымен міне 4 ай болды отыр, 18-і әкеткен, алдап, Лермонтова 51-ге центральный отделге, одан кейін, сосын 19-ы ЭВС-қа кетті, сол 21-нен мен СИЗО-да міне 4 ай болды отыр. Баламның жазығы халықты микрофонмен сөйлеп сол енді Лермонтова 51-ге апарғанда оны сойған өзі мойнын алсын деп неткен бе енді сұрайтыным көмек сол статья 179 пункт 2 сол не дейді следователь Султанбаев город. Город Павлодар. Сол өзім сол осы қалада тұрам, Павлодарда. Өз баламды аман-есен шығаруға көмектесіңіздерші.